Республикамыздың мемлекеттік туы елтаңбасымен гимні қабылданған күнді таңата солтүстік қазақстандық полицейлерде алықтады. Облыстық ішкі істер департаменті ғимаратының алдында 200-ге жуық құқық қорғаушы сап түзеп, егемендігіміздің кепілі саналатын символдарға құрмет көрсетті. Полицейлерге әр нышанның тарихы, авторлар мен мән-мағынасы егжей-тегжейлі түсіндірілгеннен кейін оркестрдің сүйемелдеуімен ортаға ту мен елтаңба шығарылды. Бұдан соң тәртіп сақшылары бір адамдай мемлекеттік әнұранды орындады. Айта кетейік, тәуелсіз Қазақстан Республикасының мемлекеттік нышандары 1992 жылдың 4-ші маусымында ресми түрде қабылданған болатын. Содан бері бұл күн мемлекеттік мейрам ретінде атап өтіледі. Туымыз биік болсын, елтаңбамыз еңселі болсын, әнұранымыз айбатты болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болып, Қазақстанда әрқашанда жақсылық болсын.